Сәлем баршаңызға. Бүгін осындай жұмсақ болып шығатын ерекше пирог жасайтын боламыз. Орысша айтқанда сёгонное одеяло деп те атайды. Жасалу өте оңай, соңына дейін видеоны қараңыздар. Ең алдымен біз құрғақ ингредиенттерімізді араластырып аламыз. Ұн, какао және қопсытқыш. Үшеуін осылай біріктіріп аламыз. Ыдысымызға 4 жұмыртқамызды саламыз. Үстіне қантымызды салып, миксермен аппақ болып көтерілгенше араластырамыз. Осылай жақсы көтергеніңізге байланысты пирогыңызда үлпілдек болып шығады. Жұмыртқалы масымызға сұйық май мен айранды құйып, 1 минуттай араластырып аламыз. Ендігі кезекте жұмыртқалы масымыз бен ұнды масымыздың екеуін араластырамыз. Алдымен қасықпен, одан соң миксермен біріккенше бір қалыпты болғанша араластырып аламыз. Қамырымыз сұйық та я қою да болып шықпайды, орташа консистенцияда болып шығады. Енді пирогтың бетіне арналған ақ сүзбесін жасаймыз. Ол үшін сүзбемен, қант екеуін шанышқымен осылай басып, езіп аламыз. Егер блендеріңіз болса, блендермен де жақсылап езіп алсаңыз болады. Дайын болған сүзбемізді осындай асханалық пакетке, болмаса қарапайым пакетке салып, басын осылай қисаңыз, формасы дөп-дөңгелек болып шығады. Пирогтың қамырын құю үшін үйіңіздегі кез келген форманы арнасаңыз болады. Егер де фольга болмаса, астына май құйсаңыз, қамырдың асты жабыспайды. Дәл осы шоколадты пирогтың үстіне сүзбемізді әдемілеп осылай құйып өрнек жасап шығамыз. Үстіне 2 қабат, 3 қабат қылыпта құйып шықсаңыз болады. Кез келген пирог пісірген уақытта пешіміз қызып тұруы тиіс. Сондықтан алдын ала 180 градусқа көтеріп қоямыз. Дайын болған пирогымызды пешке 40 минутқа саламыз. Пештің ыстығы жоғары және төменде тұруы тиіс. Мінекей оңай ғана жасалған пирогымыз дайын болды. Суығаннан кейін фольгасымен оңай алынады. Дастарханға бірден қоя берсеңіз болады, өте жұмсақ болып шығады және тұрған сайын өзіне творогы сіңеді. Сіздер де жасап көріңіздер, өте оңай жасалады. Егер де менімен бірге жасап көрсеңіздер, мені белгілеуді ұмытпаңыздар. Каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.